әжесі қатысады және де бізге Ұлжатай көмектесетін болады. Ал кеттік, бастайық, иә. Ойынның шарты қандай? Ойынның шарты Бізге, міне, үш осындай қағаз беріледі. Қазір көзімізді жұмып таңдаймыз, иә, араластырып. Сосын кімге мынандай екі қол түседі, яғни ол екі қолды пайдаланып, екі қолымен аша алады. Бір қол болса, бір қолмен ғана. Ал енді мына жерде көріп тұрғандарыңыздай крестик тұр. Пайдаланбай, тек аузымен немесе енді әр жағын өзі табады айласын, қалай ашады, Қолды қолданбаса. біледі, иә, қолды қолданбаса болғаны. Ал кеттік, бастайық. Көзімізді жұмайық, иә, көзімізді Мен жұмайық. араластырамын. А, папасы араластырып көмектесіп жүрсін бізге. Ал кеттік, көзімізді жұмамыз. Зерешка, көзді жұм. Бәріміз көзімізді жұмайық. Ал дай. Иә, Көз. Ауыстырып отырамыз ғой каждый раз. Аха, давайте. Алдық па? Иә. Ал кеттік. А, бізге қолсыз, мынаны қараңыздар. А саған екі қолмен ашуға болады. Бізде бүгін челленджда осындай заттар. Үш чипсы. Ал менің көмекшім бар, Ұлжатай маған көмектесетін болады. Аха, да. Ал кеттік, баса берейік па? Бір, екі, үш. Бастадық. Зере шақыр жатып алды. Ұлжатай, ты держи, ұстап тұр қатты. Сендер үшеу болып шығасың. Сара да көмектесіп жатыр. Әжекасы, давайте, давайте, давайте. Помогай мне. Нет, ты тяни. Сіз бірдеңке жұлып алдыңыз ғой. Сол сияқты тағы да жұлсаңызшы. Екеуі де Ты тістеп руками тяни. жатыр. Все, давай, давай. Аш. О, әжекасы. Екінші жол болмайды. Жеңіс, тез. Тез, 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 тез. О, Все. Тоже жеді. Енді өкінішке орай қалып қалдым. Бірақ молодец, не болса да. Бірінші орын Зереша. Иә? Бірінші орын Зереша, екінші орын әжесі, үшінші орын бізде. Да? Әжекасы екі қол. Бір қолмен ғана Бір жұмыс істейсің. қолмен, ал мен вообще опять қолсыз. Ал давайте. О, А, иә, на. Бір қолмен, Зерешка, только бір қолмен. Давайте. Бір қолмен ұстай бер. Бір қолмен ұстай бер. Ой, әжекасы екі қолмен ашып жеп алды уже. Ұлжатай. Қолдай. Көмектес. Қандай дәмді. Давай, держи, держи. Топ. А! Тістердің батылы болатын болды. Тістердің батылы. У Зерешки свежие зубы. И острый. О, мамасы ашып жатыр. Мына что-то қиын челлендж болды ғой, иә, сендерге? Әжекасы адал ойнайды. Немересін де аямайды екен. Сара, сен неге жиналдың? Қайсы? Санаймыз, иә? Жарайды. Келесі челлендж. Бірінші орын әжека алды, екінші орын Зерешка. Біз опять үшінші орындамыз. Не ма? Фарина, йогурт. Йогурт. Давайте йогурт. Давайте. Мінекеңіз сіздерге, мінекеңіз сізге, міне сізге. Давайте. Маған тағы да екі қолмен. Наконец-то бір қол. Так. Әрине, біз екі қолмен бірінші орын аламыз. Міне, атқыстар. А может, мен бірінші орын аламын? О, әжекасы ашып қойды. А, сен де ашып қойдың ба? Мен ашып уже шығып қойдым. Көмектес. Давай, көмектес, ұстап. Ұстап тұр. Аузына апар. Аузына апарып, бүйтіп былай ұстап тұр. Вот так, держи. Давай, держи. Қазір мына йогуртты ал да. Былай аузына апар. Давай, Зерешка. Давай, давай. Он как собака. Ну, как Как собака. Давай, ұстама, ұстама, сен ұстап тұр. Қайсы? Все, все открыто. Ашылды ма? Ашылды, ашылды. Ой, молодец. Молодец, Ереша. Давай, дәмін көресің ба? Давай, давай, ішіп жібер кішкене. Йогурттарымызды жинап тастайық. Все, ашамыз. Ура! Екі қол. Мен жейінші бір рет болсын. Ура! Мен жедім! Әжекасы, сіз екі қолмен ашасыз ғой. Әжекасы, әжекасы. Сіз бір қол ғой. Сізде Ой. Әжекасы, дисквалификация. Я сама умею. А, жедік, Саня. Ашты ғой. Көрсет, көрсет, папа, Саня. Міне, ашытты. Ашытты. А, болды ма? Чупа-чупсқа давайте бәріміз бірдей бірдей қояйық. Екі қолмен ба? Жоқ. Екі қолмен ашудың өзі. Бір қолмен давайте. Бір қолмен аша аламыз ба? Тіспен. Бәріміз бір қолмен. Бір қол? Тіс. Хорошо. Мінекейіңіз. Мінекейіңіз. Және мінекейіңіз. Екі, үш. Папа, знаешь, Кстати, күшті лайфхак көрсетемін қазір. А, ненің, киндердің мынандай ыдысы бар ғой, сонымен бір күшті лайфхак Жұмыртқасы. көрсетемін. Қазір бізге бірінші. Аха, қазір. Мынаны мына жерге саламыз. Ішіне, міне, мына тесікті тесіп алдық қой. А, Зереші ашқанша мен көрсете берейін. Міне, былай. Әдетте мына чупа-чупс жабысып қала береді бүкіл жерге, сосын не валяется, иә, бүкіл жерде жатады. Қайтадан мынаның ішіне тығып, сөйтіп қойып қоюға болады. Күшті сонда. О, керемет. Күшті лайфхак, иә? Да. Он. 8 бен 9. Не дейсіздер? Қалай болды? Сіздерге ұнады ма? Жақсы. Жақсы болды. Бір қолмен, екі қолмен жұмыс жасаған жақсы екен да. Екі қолсыз қиын екен. Екі қолсыз сізде де болды Екі ма? Ең бірінші менде мамада. болмады. Иә, мамада. А, болмады ма? Болмады. Менде Иә. бір А. қол болды. Бұл саяси Екі қол жемқорлық болды. болған ғой менің тарапымнан. Мен анамды қинағым келмей. Мен барам. Мен барам. Не, әділетсіздік бүкіл жерде бар деп. Иә. Тек жоғарыда емес, біздің үйде де бар екен. Келесі кездескенше. Тағы ойындарымызды күтіңіздер.